Бәріне селен достар, бүгін видео қош келдер, сіріңген бір Рамаза, менің қасымда Мади. Бүгін біздер GTA 5 Радмир серверінде ойнады жалтыратын боламыз. Йо-йо-йо, қалайсыңдар достар? Я, достар, мінекей бізде жаз бұтты, енді бізде байывы пропусктың ең соңы кезені. Яғни, бұл бізде жазға арнайлап шығарған байывы пропуск лутбокстары. Енді осы жақында бітетін болады, енді біздер соған орайы последний раз соңғы рет ашайын деп жатырмыз. Алдыңғы видеода айтқан болатынбыз. Ал енді бүгінгі видеода сол пропусктан қандай машиналар түсіп соны көретін боламыз Мади екеуміз. Ал Мади, видеоны бастамай жатып не істеу керек, айтшы? Видеоға бастамай жатып бірінші лайк басу керек. Обязательно тіркеу керек. Конечно. Колокольчикті ұмытпау керек. Колокольчикті ұмытпау керек. Сосын комментарий туда сюда әңгіме айтып сұнсындай ғой, короче. Комментария жазып тұрыңдар. Ал біздер видеомызды бастаймыз. Бастаймыз. Бүгінгі видеоның спонсоры BricsBet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің Рома деген промокодымды регистрацияға жазсаңыздар, сіздерге $520 дейін бонус береді. Сілтемесі закрепленный комментарийда. Біздер қазір лутбоксты ашпас бұрын алдымен өзіміздің бизнесімізге бара жатырмыз, киімдер бизнесіне. Ол бизнесте қазір неше ақша жатқанын, неше ақша жинап қалғанын білмейміз. Соны қазір Мади екеуміз көрейін деп жатырмыз. Примерно бір екі апта или екі аптадан асты ғой деймін, вообще тескен жоқпыз ақшасына. Көрейік, неше жиналды екен осы екі аптаның ішінде. Нормально ақша жиналды ма екен? Менің қалтамда 1,850,000. И неқта көреміз, неше жатқан управлениеге кіреміз. И бізде 12 миллион жинал қапты. Нормально, пойдет пойди. 12 миллион? 12 миллион жинал қапты. Налог за бизнес оплачивание. Так, 133 мың налог төледік. Енді бізде продукция заказ берсек болады енді. Так, досуг покупка стоимость, все дейді. Так, 485 мың. Продукция заказ беретін боламыз қазір. 3 миллион 400-ге осы продукция заказ бердік. Енді біздің қалтамызда 11 миллион қалды. Сонда 12 миллионның 9 миллионын көріп тұрмын пайдасын, иә? Қой. Ебі плюсқа шығып кеткенсің. Сен скоро плюсқа шығады екенсің ғой, иә? Нормально пойдет. Пойдет бизнес пока что бағып отыр, мен нормально бағып отыр. Достар, өздеріңіз білесіздер, мен Радмирде ешқандай жұмыс істемеймін. Ақша ешқайдан келіп отқан жоқ. Чисто бизнес бағып отыр мені. Чисто бағып отқаны осы бізде. Оқуға шықпаймын, не істеймін, анау мынау деп ойлап жүретін. Бірақ енді жай жемен оқуға келе жатырмын енді. Скоро өз ақшасын шығарамын. Бұны біздер 20 миллионға сатып алған болатынбыз. Енді жай жемен ақталып отыр ақшасы, нормально пойдет. Осылай-осылай жай жемен ақталады ғой бұйырса. Ал енді қазір біздер пляждың жағасына барып алып, әдемілеп тұрып лутбокс ашатын боламыз. Уф, BMW, BMW. Соскау просто. BMW-ның фанаттары, давайте комментарийде кетіңдер. Так, кеттік Мади, мына жерге барып алайық та, әдемілеп тұрып осы жерде лутбокс шықты. Міне, жаздық лутбокс, мінекей. Жаздық жерде, яғни пляжда ашатын боламыз. Не үшін алып келдің жалпы? Білмеймін. Аяқта ұрлап кететін сияқты. Аяқта тастап кетсең нормально қалдырып. Машинаны сырмай ақ бұзбай ақ қояйықшы деп. Малын шығарып сырып алып келдің ғой мына жаққа дейін. Ал енді қазір біздер өзімізге пропуск сатып алатын боламыз. Біздің счетымызда 18 мың рубль ақша донат бар. И қазір біздер осыны 18 мыңға дейін жеткіземіз. Все, 18 мың 176 болды. Купить дегенде басатын боламыз. Подтвердить. И все, біздер пропуск сатып алдық. Енді смело аша берсек болады. Так, біздер қаншасыншы орында тұрмыз? 7-ші орында тұр екенбіз осы, қараңдар. Бірінші орында бізде Ванек деген адам тұр. Йо, неше ақша салып саған ол? Қанша? Сен жетіп тұрған жоқсың? Рамазан Кедриевич. А, Рамазан Кедриевич па? Ойбаш. Ема, менікі 900 дейді ғой. Ал достар, біздер қазір машиналардың кейстерін шатын боламыз. Чисто машиналардың кейсін, өйткені бізге ең керегі машиналардың кейстері. Ал Мади, бастаймыз ба? Чотам? Кеттік бастай. Бастасақ, бастай. Онда біздер 400-ші уровеннен бастайтын боламыз. Мінекей, забрать кеттік ал. Бізде басталды. 400. И бізге уху-ху-ху. Ема, нормалі. Ема. Достар, біздер топовый машина ұтып алдық. Бағанағы машина редкий машиналардың бірі. Енді оны біздер қай автосалоннан ала аламыз? Так, использовать деген басатын боламыз. И бізде Альфа Ромео дейтін ошын бір машина, короче, қазір көретін боламыз. Имущество. И ол машина бізде мына жерде орналасқан екен. Оны қалаға барып алу керек екен. Короче, лутбокстың соңында біздер сол машина алатын боламыз. Ал пока что қалғандарын барлығын ашып тастайық онда. Біздер жаңа осы машинаны ұттық. Бұл негізі достар ондай қатты мощный емес, нормально пойдет. Ең мощный мінекей осы екеуі. Короче, давайте достар енді кейс ашып жалғастыратын боламыз. Біздер қазір киімдердің кейсін ашамыз. Киімдерден не түседі екен? И бізге осындай, о, нормально, қара. Әдемі, әдемі, әдемі футболк сияқты. Уф, әдемі. Ұнап тұр маған. Нормально, оверсайз достар, қараңыздар. Дерзко, дерзко. Келесі бізде оружиялардың кейстары. Көрейік, қандай оружия түседі екен бізге бұл жақтан. Ну, микро ПП дейді, расплит керек емес бізге.
Так, енді давайте келесі кейіндердің кейсін ашатын боламыз. Қандай кейім сөйдеген? Жалпы сіздерге кейс ашқан ұнай ма? Давайте комментарий жазыңдар. Кенгуру дейді, қараңдар достар. Ема патолог. Қараңдар не түскенімізге? Опа, нана қарсыңдаршы. Не деген кейім мынау достар, қараңдар. А, сенде де бар ма? Базар жоқ достар, базар жоқ. Қараңдар достар, мадикемізде бар. Мадикеміз кәдімгідей егіз болып тұр ғой. Тағы да кейімдердің кесін шатын боламыз. Көрейік, бұл жақтан қандай түседі екен. Чота, бұл жолы әдемі нәрселер бұйыратын сияқты бар ғой бізге. Так, мынау бізге керек емес. Потому что бірінші попыткадан әдемі машина түсті, и кейімдер де тоже нормально түсіп жатыр. Енді бізде 450-ге машинадан кесін шатын боламыз. 450 ма, 500 ба? Gucci's не бар екен сосын, прикинь. Қандай? Gucci Woodbox. А, во, Gucci Woodbox. Давай, машинаны нашерек, одан кейін Gucci-тікін шатын боламыз. Базар жоқ, достар, Gucci-тікі бар екен. Так, көрек не сөйтеген? Мача тұрғадан ғара. Ой, ой, расплейт. Кеттік ал, бізде Gucci-тің кесін шатын боламыз. Нақты енді? Железо, бетонно. Говно түсет, потому что шанс всегда жоқ. Бізде Gucci кесін вообще бір нормально түспеген никогда. Кейін түкін көрек ал. Әдем бір шлепкі түсі екен. Әдем бір шлепкі. Футболка ма, нормально. Пойдет, пойдет, пока шо пойдет. Кеттік, көрек тағыда. Нақты маска бар әдем. Сағат бар екен, Apple Watch бір екен. Ой, бұл ачки түсті ма, расплейт керек емес. И так, давай мынаны ашып жіберейік. Ема, потолок сағаттар бар ғой мына жақта. Чот сағаттар бар. Ема. Ту, мынандай түсе берді ғой, мынандай говно очки. Так, давай енді біздер сразу Gucci-да ашып жіберейік. Көрейік тағыдан не түседі екен Gucci-дан. Түші айналайын, ау нормально нәрсе. Түші. Ту, өмірі осы ғой, расплейт деген мысалымыз. Кеттік ал, 500-дің кейсін ашатын боламыз машинаны. Давай, пожалуйста. Нет, уже басқа көрдің ба? Я, басқа. Оу, Chevrolet Camaro. Достар, новый Camaro бізде. Барлығын көретін боламыз видеоның соңында. Сол үшін видеоны до конца қараңыздар. Кеттік ал, Gucci кейс. Көрейік, яқты Supreme жоқ қой деймін, походу, я? Чоқта ше, көтің жеңіл болады. Я, көтім жеңіл болады, осы екі нормальный машина түсті. Расплейт. Так, кеттік, сразу. Мощный кейсерден ашып жіберейік. Так, Gucci-ді ашайын ба, ашпай қойын ба? Аша бериш. Ішінде машина бар ғой. Машина түсіп қалар. Бірақ машина достар что-то кездесіп отқан жоқ бізге вообще. Мүмкіншең говно футболкалар кездесіп отыр. Так, 550-ге кеттік. Тағы да мощный машина түседі деп ойлаймын қазір көрейік. Блин. Чоқ, мынау онша емес, Мади. Мынау онша емес, онша емес. Мына көк көмбек қой. Онша емес. Так, сразу кеттік 600-ге ашатын боламыз. Так, Gucci-да шерек, одан кейін 600-ге ашатын боламыз. Көрейік. И бізге... Е, осын, құрсын, Gucci-ді ашпай қойш. Gucci-ді вообще жоламай қойш. Так, кеттік сразу машина артына шереміз. 600. Давай. Қып-қызыл болады қазір. Блин, тағы да мынау түсті расплейт дегенде басатын боламыз. И 650-дікін ашып жіберейік, давайте. 650-дікі бізде мінекей. Көрейік. BMW түсті екен, мә, BMW-ның қалап жүретін бар ғой. Блин. Ема. Шанс кішкене қабет. Так, бізде енді 700-дікі. 700 мінекей. Шанс бар әлі достар, бізде шанс бар. Көрейік. Блин. Расплейт. Тағы да әлі шанс бар. 750 ма? 750? 750. Так, мінекей. Давай. Берілмейміз. До конца. И бізге... Туф. Но не машина. Бірақ не обычный, не? Расплейт деген жазатын боламыз. Әлі бар шанс осы. Әлі бар. Кішкене қалды. Көрейік. Давай. Блин. 850 ма енді? Так, 850 мінекей. Кеттік. Чота қызып жатыр достар, әдемі кетіп жатыр. Ё-моё. Көрейік, 900 көрейік, 900. Жете ме екен? О, жетіп тұр екен, қара. Ал, достар, мынау бізде ең соңғы последний кейсіміз машиналардың арасынан. И давайте мынаны ашатын боламыз. Көрейік. Әдемі шлепка түсе ме екен, или рубашка ма? Ну, шорты түсті. Әдемі кеп көрді. Әдемі, иә. Все, достар, енді біздер 900-ға машинаның соңғы кейсін ашатын боламыз. Кеттік ал. Бұйырсыншы, пожалуйста. Блин. Ай, акиналзау. Түспей қойды. Ладно, достар, енді ешін етпейді. Главное, біздер екі редкий машина ұтып алдық. Ең мощный ұтпасақ та. Ну, пока что шүкір пайдот десек те болды. Біздер автосалонға келдік. Енді давайте машиналарды шығаратын боламыз. Бізде олар Альфа, Ромео и одан кейін Chevrolet Camaro. Так, Мади, давай сен қайсына отырасың? Таңдап алса біреусің. Иван, ну не бәле? Не машиналар ма? В общем, новый кейс машиналар ғой, лутбоксын. Ана простой Camaro-ға ұқсайды.
Жоқ, мен новый Камаро ғой. Яқ, просто оқсайды, бірақ новый ғой, но. Мына Камароны түйін тап көру керек, қалай болады екен. Давай, Камаро қосып, мен анау отырайын да онда. Мына дискілер онша емес қой, мыналарды не? Онша емес қой, мына дискілерін ауыстыру керек қой, титангілерін. Камаронікі нормально. Көрейікші, қайсысы қатты жүреді екен, мына екі лутбоксын ұтқан машиналар. О, мынау. Мына спортивный машина ғой деймін. Дрифт қой, мынау. Мынаны қалай жүретін. Е-е, мынау дрифт қой, мынау көрдің бе? Жаман дрифт қой дейді, мынау. Төрт вихлып қойшы. Қазір достар, біздер мыналарда түйінікті айтын боламыз, и бұлардың тартысын көретін боламыз, қалай қаншамен жүреді екен. Чота бұлай бес тюнинг нормальный сияқты, бірақ мынау көті тайғына береді екен, мына машинаның бар ғой, бір жаманы. А так нормальный сияқты. Все, келдік біздер Лос-Анджелес қасымызға. Енді давайте мына машинаны жөнейміз. Двигатель, так, тонировка анау мынау дейді. Давайте барлығы максимумға. Я, арзан, барлығы максимумға қоя салатын боламыз. Не жалко десек те болады. Так, подвеска түсіріп тастаймыз и турбо қоямыз. Давайте бұған дискі қояйық, әйтпесе дискісі вообще ұнап тұрған жоқ маған бар ғой. Так, бір әдемі бір дискі қойсақ, вот топ топ болатын. Ойбай, ана 300 деген не деген бағана? Хотя бір кішкене 100 мыңға ма бір нормальный диск қояйықшы. Во-во-во-во, ну нормально. Ну пойдет, ну адекватный диск, вот нормально. Енді бұған цвет біздер қандай қалдырамыз? Қызыл. Қызыл қалдырса қалай болады екен жалпы? Қызыл нормально сияқты, что-то менің ойымша, иә? Оранжевый или сары болып кетсе қалай болады екен? Достар, лучше қызыл цвет тұра берсін. Қызыл цвет әдемі тұратын сияқты болған. Қазір Мадиді көретін боламыз. Мади не деп айтатынын. Что-то Мади қалай? Қызыл цвет қалай болған? Еба. Әдемі ма? Шотка ғой, иә. Шотка болды ма? Енді достар, біздер Камароны монтаждайтын боламыз. Ойбай, түйініктейтін боламыз. Монтаж деп ютуб деп есіміз ауысып қалды кішкене. Так, 91 мыңға тонировка істейтін боламыз. Турбо полностью, подвеска тоже полностью, коробка передач, тормоза, двигатель, барлығын полностью істеп тастадық. Енді бұның цветін біздер аққа бояймыз. Қандай қоямыз? Камаро қандай цвет жақсы өзі? А, бұған темно синий әдемі болды сияқты, темно синий. Е, ман. Уф, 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 уф. Міне, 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 міне. Осы цвет, міне, міне. Енді достар, біздер бұған неон істейтін боламыз. Уф, мынаны қарасаңдаршы. Е, ман. Мына Камаро потолок болды. Бұған әппі қалдырсақ, что-то бір не очень болып қалады сияқты. Давайте лучше өзінің цветіне істейтін боламыз. Мінекей фиолетовыйға, фиолетовый. Айбай, міне қарасыңдаршы. Міне осындай фиолетовый тұра берсін, купить дегенде сатын боламыз. Все, бізде Камаро дайын, өзінің дискісі де әдемі екен. Бұған дискісіне претензиям жоқ бар ғой вообще. Что-то Мади, қалай болды? Еба. Бэтмобиль болып тұр ма кәдімгідей? Перископ тұр, иә? Соска болды ғой машина. Әдемі болды. Соска болды ғой, соска. Все, давай Мади енді мынамен ана машинаны жарыстырайық та. Қалай жүретінін, қайсы мощь жүріп қоятынын көрейік та. Старттан кім алады, дальнийдан кім алады дегендей ғой. Достар, мына машиналарды екеуін біреусін сіздерге ойнатуымыз мүмкін. Сол үшін давайте қайсысын ойнатайық, комментарияға жазып кетіңіздер. Ал Мади бізде дайынбыз дейді ғой. Так, предложить гонку дегенді жасатын боламыз. И біздер қазір мына жерге дейін жасатын боламыз. И давайте 1000 долларға жасатын боламыз. Кеттік ал. Дайынсың ба, Мади? 1000 долларға. А, кеттік ал. 1 алдыға тұрып. 2 3 кішкентай ақ қой, кішкентай ақ қой. Еба, аналар разгонланды деген ше. Так, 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 так. Ема, Мадиткі басты ғой. Да, ну на. Менікі алып қойды ма не? 300 дейсің ба? Менікі 300-ге жетпей тұр әлі. 290 болды енді. Менде 200, енді 290 болды. 300-ге жетпей сияқты мынау. 300-ге жетті, енді жетті. 304. И мана Камаро қалды достар. Камароның жүрісі әдемі, бірақ енді түрде әдемі да, бірақ скорость жақтан кішкене нашар екен да, енді нашар. Қалып қойды. Сен кетіп бара жатырмын. Какой-то дрифтовый машинадан алып қойды ғой Камаро. Камароның фанаттары бар ма? Давайте комментарий жазыңдар. Мади осып кетті ғой бізде. Оп, уже финишировал дейді ғой. Базарық, базарық, базарық. Базарық, базарық. Қайдасың сен? Енді келдім. А, міне келдім мына. Ну, Камаро енді достар қалып қойды енді өкінішке орай. Достар, егер де Радмир Северін бізбен бірге ойналарың келсе, міндетті түрде описанияда тұрған ссылка бойынша Радмирді жазып алыңдар и ойынға кірген бетте менің промокодымды активировать етуді ұмытпаңыздар. Эффект реферальный система и промокоды деген жерге кіресіздер. Осы жерге ағылшынша Рома деп жазып активировать дегенді басаңыздар, сіздерге промокод активировать етіледі и сіздерге ойында ақша беретін болады. Ал осымен видео аяқталды. Сіздерге көп рахмет. Видеоның соңына дейін қарағандарыңа. Осы видеоны лайк етіп басуды ұмытпаңдар. Канал тіркелер подписаться кнопкасын басып, сіздермен мен Рамазан және Мади келесіде көріскенше. Давайте, достар. Давай.